Хабарым жалғастырамыз. Өскеменді қоқыс басуы мүмкін, себебі шаһардағы полигон алдағы жылдың 1 қаңтарынан құрылыс және азық-түлік қалдықтарын қабылдаудан бас тартуы тиіс. Сондықтан бар салма қоқыс сұрыптайтын фирмаларға түскелі тұр. Алайда бұл іспен айналысатын компания көп мөлшерде қалдық қабылдауға қауқарсыз. 2 айдан кейін Өскемендегі жалғыз қоқыс полигонының қатты тұрмыстық қалдықтарды қабылдауына шектеу қойылмақ. Мұнда тек құрылыс және азық-түлік қалдықтарын әкелуге рұқсат етіледі. Ал экологтар мұның соңы жақсы болмайды дейді. Сложности не в сборе будет, а в переработке. Қиындық жинауда емес, қайта өңдеуде болады. Себебі жалпы қоқыс жиналатын жәшікке түскен қоқыс қайта өндірушілерді қызықтырмайды. Әрине, қаладағы қоқыс полигоны басшысына бұл жаңалық ұнап отқан жоқ, өйткені ол табыстан қағылады. Ал жаңа жылдан бастап бұл жерге түскен керексіз заттарды бақылаушылар қатаң тексермек. Егер рұқсат етілмеген қоқыстар тасталса, компания жауапқа тартылады. С 1 января 2019 года около 17... 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап мұнда қалдықтардың 17 түрін әкелуге тыйым салынады. Бұл заңды орындау үшін жұмыс істеп жатырмыз. Сондай-ақ өзіміз де қоқыс сұрыптау орталығын орнатуға жанталасып жатырмыз. Компания бұл шаруаны бастап та кеткен. Әзірге іргетасы ғана қаланған. Бірақ заң күшіне енгенше аяқтап үлгеруі екіталай. Ал бұл аймақтағы ең ірі қайталама шикізат жинайтын фирма. Айына кәсіпорын 200 тонна өнім қабылдайды. Бірақ осындай алып өндірістің өзі қаланы қамтуға қауқарсыз. Покрытие всего города, объема всего областного центра необходимо. Облыс орталығын қамту үшін кемі 6-7 нығыздау машинасы керек. Бұл біздің есеп бойынша. Ал қазір бізде мұндай мүмкіндік жоқ. Қоқыс полигоны мен сұрыптау компаниясының басшылары қала билігі қаржылай көмек берсе дейді. Оларға қоқыс нығыздайтын құрал мен контейнер қажет екен. Оның бағасы қымбат болғасын өздерінің алуға шамасы жоқ. Ал келер жылы қала қалдықтың астында қалама, оны уақыт көрсетпек. Руслан Әбдіхалық, Ксения Трухачева, Денис Храмов, КТК, Өскеменнен.